Осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Бүгін сыр дихандары дән себуді бастады. Нағилиясов ауылындағы дала күні семинарына су шаруашылығы комитетінің төрағасы Арсен Жаханбаев, парламент мәжілісінің депутаттары және облыс әкімі арнайы қатысып, агро саладағы өзекті мәселелерді талқылады. Мемлекетаралық су шаруашылығы үйлестіру комиссиясының кезекті отырысында вегетация кезеңінде Шардара су қоймасынан облысқа 3,5 миллиард текше метр су жіберуге келісім жасалынды. Белгіленген су лимитіне сәйкес егіс көлемі қайта қаралып, 187 500 гектарға ауыл шаруашылық дақылдары орналастырылатын болды. Оның ішінде күріш 78 300 гектарға егіледі, яғни былтырғыға қарағанда сыр салысы 10 800 гектарға аз егілмек. Биыл егілетін күріш егісі осы көлемнен асырылмауы тиіс. Бұл жөнінде өңірдегі барлық ауыл шаруашылық құрылымдарына тиісті түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Мемлекет басшысы егін егу науқанын мерзімінде әрі сапалы ұйымдастыруды тапсырды. Ол үшін шаруашылық құрылымдары биыл егілетін егіс көлемдерін қажетті тұқыммен, минералды тыңайтқыштармен, жанар жағармаймен және су ресурстарымен толықтай қамтылуы қажет. Мамандардың айтуынша, биыл өңірде жоғары репродукциялы күріш тұқымының 7 сорты егіледі. Арнайы дайындалған күріш тұқымының 2,4%-ын отандық, 97,6%-ын ресейлік және Украина сорттары құрайды. Шаруашылық құрылымдары қажетті тұқымдармен толық қамтамасыз етілген. Сорттарды жаңалау бағытында ішіміздегі жылы Түркия елінен 2 сорт түрі алдырылып, осы Ыбырай Жақаев атындағы Қазақ күріш ғылыми зерттеу институтының базасында сынақтар өткізетін боламыз. Сондай ақ Ресей Краснодар өлкесінен каурис сорты әкеліп биыл бірінші рет сынақтан өткізетін болады. Шаруашылық құрылымдары тарапынан егіске қажетті 63 600 тонна тыңайтқыштар қажет болатын болса, бүгінгі таңда 59 700 тоннасы немесе 94% шаруашылықтарға жеткізілді. Егіске қажетті техника, жанар жағармай, тыңайтқыш қоры да жеткілікті. Ендігі міндет дән себу жұмыстарын уақытылы аяқтап, алқапты суға бастыру. Бүгін сондай-ақ Тереңөзек кентінде облыс бойынша алғаш болып руханият орталығының іргетасы қаланды. Енді музей, кітапхана, архив, неке қию залы, ардагерлер, аналар және жастар орталықтары бір ғимаратқа шоғырланады. Ең бастысы орталықтағы кітапхана тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Шарада сөз алған облыс әкімі бұл нысан алдыңғы буын ағабалардың өмір жолын ұлықтап, жас ұрпақты адал еңбекке, ізгілікке үндейтін нағыз руханият ордасы болсын деген тілегін жеткізді. Сыр елінің жауқар жәдігерлерін сақтап, келер ұрпаққа жеткізу, жастарды отаншылдық рухта тәрбиелеу, тәуелсіздіктің қасиет құндылығын ұғынуға әрбіріміз жан тәнімізбен жауапкершілікпен қарауымыз керек. Осы жұмыстарды жүйелі әрі тұрақты негізде бір орталықтан жүргізу мақсатында барлық 7 ауданда типті үлгідегі руханият орталықтарын салу туралы бастама көтеріп шешім қабылдадық. Бұл әр түрлі бағытта қызмет көрсететін мекемелерді бір орталыққа оңтайландыру арқылы бюджет қаражатын үнемдеу, әкімшілік шығындарды азайтуға мүмкіндік беретін тың жоба. Орталықтың құрылысына облыстық бюджеттен 11 миллиард 500 миллион теңге қаражат қаралды. Жалпы сыр өңірінде руханият жыл аясында онан басқа да ауқымды жұмыстар атқарылуда. Атап айтсақ, облыс орталығында 1000 орындық өнер орталығы ашылса, 650 орындық музыкалық колледж ғимаратының құрылысы басталды. Бұдан бөлек балалар мен жасөспірімдерді шығармашылыққа баулитын шығармашылық академиясы, 2 ауданда оқушылар үйі мен өнер мектебі салынып жатыр. Әкім Жұртаев, Қалымжан Қожахов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.